Бұл оқиға 1731 жылға кіші жүздің Ресей империясына қосылуы, кіші жүз ханы ішінде күллі қазақ әскерінің бас қолбасшысы Әбілқайыр ханның ордасына Анна Иоанна патшайым жіберген орыс елшілердің келуінен басталған болатын. Осы тарихи сәтте хан Әбілқайыр кіші жүзді Ресей империясына қосамын десе, бірақ сұлтан керісінше Цин империясына қосылуды мақсат етіп, арадағы келіспеушіліктің орнауына себеп болған болатын. Уа батырлар, бейлер, сұлтандар, менің арманым қазақты қалайша еркін ел қылсам деген ой. Айналамыз анталаған жау. Бүгін Ресейдің Анна Иоановна патшайым берген елшісі келмек. Мақсаты қазақты Ресейге қосу. Мен де еліміздің еркіндігі мен азаттығы үшін осы шешімді құп көріп отырмын. Десе де шығыстан Цин империясы жіберетін елшіні де ұмытпаған дұрыс. Осындай қиын заманда бізге сенімді дос керек. Осыған байланысты өздеріңізді жинап отырмын, сұлтандар. Ортаға ой тастап, кесім сөздеріңді айтыңдар. Аса мәртебелі патша Анна Иоаннаның сәлемін қабылдаңыз. Екі елдің іргелі достығын нығайту мақсатында достық қарым-қатынас орнатуға рұқсат етіңіз. Анна Иоаннаның тікелей шешімімен кіші жүзді Ресей империясына қосатын туралы жариялаймыз. Сол грантқа қол қоюыңызды сұраймыз. Хан ием, патшайымның билігі мойындап Санкт-Петербургке келуіңіз сұралады. Ресейге келіп патшайымның қол астына өтіңіз. Ресей елімен сауда-экономикалық қатынас орнатыңыз. Ұзақ жолдан шаршап келген боларсыздар. Тынығын демалып алыңыздар. Хан ием, бізге Ресей елімен одақтас болғаннан гөрі Цин империясымен одақтас болған тиімді. Ол біздің шығыстағы көршіміз ретінде барлық жағынан көмек бере алады. Сондықтан осы мәселені қайта қарауыңызды сұраймын. Шешіміңізді өзгертіңіз, хан ием. Мен де барақсатан пікірмен келсем. Еліміздің еркіндігі жолында Цин империясы дұрыс таңдау болмақ. Бұл мәселені көп созбай, осы шешімге тоқталды. Біз бұл кеңеске бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығаруымыз керек. Еліміздің кемел болашағы үшін Ресей империясына қосылғанымыз ең дұрыс шешім болмақ. Егер хан елші жіберетін болса, мен де тарту таралғымды жіберемін. Сұлтандар, ханның сөзіне келсіңдер, ал мен хан сөзіне көндім. Десе де мен ұзақ ойландым. Құрамындағы Алтата Униката байұлы, Алтата Әлімұлы, Жетата Жетіру тайпаларын Ресей империясының құрамына қосам деп шештім. Еліміздің болашағы үшін бұл дұрыс қадам болмақ. Сұлтандар, сендер де осыған көніңдер. Бөлінгенде бөрі жейді деген қазақ. Хан ием дұрыс айтады. Ел дамуы жолында атқа мінер ер бар. Ел қорғаны жолында елдің қамын ері бар. Атыраудан Алтауға дейінгі, Арқадан Алтауға дейінгі кең байтақ қазақ жері мына келер ұрпаққа аманаттан. Ол аманатқа адалдық танытуымыз керек. Ендеше хан айтқан шешім кел қалың елдің келешегі болмақ. Осыған көнелік. Хан ием, қазақты Ресейге қоссаңыз, мен өз астымдағы ру тайпалар жинап Цин империясына қосыламын. Екеуміздің ойымыз бір жерден шықпаса, жолымызда екі бөлек жол болған жөн, хан ием. Хан ием, елең аға көңіліңізді басамасам да, мен сізге арнап күй тартып берейін. Уа қасиетті ата-баба әруағы, өзіңнен медет күттім, ниет қалдым. Елімнің еркіндігі жолындағы осындай бір маңызды қадамымды құп қыла көр. Халқымның жебеушісі бол, демеушісі бол, ата-бабамның аты. Мен ертең патшалық Ресейдің астанасы Санкт-Петербургке аттанбақпын. Мақсатым қазақты Ресейге қосу. Еліміздің болашағы үшін бұл өте дұрыс қадам болмақ. Сұлтандар, менің ойыма көнгендерің дұрыс болады. Жайықтың бұқар бетінен еділ қалмақтар мен башқұрттар, үстіртте түркмендер мен хиуалықтар бейбіт елді шауып маза бермей отыр. Осындай қысылтаяң уақытта Ресей империясы біз үшін сенімді дос болатын сөзсіз. Бөлінбегеніміз дұрыс болады, сұлтандар. Хан ием, датым бар. Датың болса айт, Нұралы.
өзіңіздің жаныңызда жас қояннан ере жүріп, ел таныдым, жер көрдім. Цин империясы мен патшалық Ресейді де, Бұқар, Хиуа, Қоқан хандықтары мен елі қалмақтарын, өзімізге туыс болып келетін башқұрттарды жақсы білемін. Жайықтың бойын ең жалай оңған елге қорған керек. Ол орған бүгінде мына бізбенсіз қазақ халқы. Алайда осы елдің еркіндігі үшін патшалық Ресейге қосылудан басқа жол көріп тұрған жоқ. Бұған Бара Сұлтан Гүлер алдыңғы кеңесте өз райынан қайтар. Мен шешімді алдыңғы кеңесте айтқан болатын. Ханға да қараға да айтарым болса. Қазақты Ресейге қосылу туралы шешім қабылдасаңыз, мені қайта кеңеске шақыра берудің керек жоқ. Көңілімдегіні оқып, көкейімдегіні тоқи алмадым ау. Жылдың жаз айларының соңында Әбілқайыр хан кіші жүзді Ресей империясына қосу үшін империя астанасы Санкт-Петербургке аттанады. Қазақ даласына барған орыс елшілердің жанына ертіп, Ресей астанасына барған хан Анна Иоанновна патшайыммен кездесіп, кіші жүзді Ресейге қосу жөнінде грамота тапсырды. Анна Иоанновна патшайым министрлер коллегиясы мүшелерімен бірге ханның грамотасын қабылдап, сыйлы қонақ етеді. Аса мәртебелі патшайым Анна Иоанновна, кіші жүзді Ресей империясына қосатынызды мәлімдеп, сізге грамота табыстауға рұқсат етіңіз. Уважаемые коллеги, сегодня к нам прибыл великий хан младшего Жуза. Он приехал из далеких казахских степей с целью установить дружбу и выразить свое уважение нашему великому государству России. Это соглашение станет важным шагом к установлению дружбы между нашими народами и будет верным решением для будущего взаимопонимания и сотрудничества. Мы готовы быть вашим надежным другом в любых обстоятельствах. Сегодня великий хан будет моим почетным гостем. Хан сарайында Бопай ханым Әбілқайыр ханның жайын айыптап, Сауран сұлтанға арнайы тапсырма берді. Ресейге аттанған хан ендігі ор бекінісіне таяп қалған болар. Елдің аманатын орындап, елге аман есен қайтар. Бірақ мана ішкі жан дүние тыныштық табар емес. Сұлтан, ханның артынан тезірек аттан. Ал мына қызыл орамал, оған деген ыстық лебізім, шынайы ниетімнің көрінісі болсын. Тезірек аттан, елге аман есен қайтар. Құп болады. Еш уайымдамаңыз ханым. Ендеше аттанайын. Әбілқайыр хан Ресей империясына келе жатқан жолда оған өзін күтіп алған Сауранға келіп жолығады. Екеуі келер жолдағы ор бекінісінің тұсында ханды өлтіру үшін Барақ сұлтан нөкерлерімен тосқауыл құрып отырған. Барақ, сен мұнда не істеп жүрсің? Қазақты Ресейге қостым, сұлтандар сөзіне құлақ аспады. Айтқанға көнбедің. Ендеше қош бол, хан. Әбілқайыр хан Барақ сұлтанның қолынан қамыс тапса да, кіші жүзді Ресей империясына қосу арқылы бабалар аңсаған азаттықтың даңғыл жолынан бас тосып кетті. Қазағын ел етсем, еркін етсем деген аңсаған арманы осы оқиғадан 243 жылдан кейін орындалып, Алашорда азат елдің аспанында тәуелсіздігін жариялады. Бүгінде қазақ халқы дамудың даңғыл жолынан бет бұрған мықты мемлекеттердің біріне айналды. 20 ғасырдың 30 жылдары қазақ халқы бұрын-соңды болмаған ауыр қасіретке ұшырады. Ашаршылық салдарынан миллиондаған адам көз жұмып, мыңдаған отбасы туған жерін тастап кетуге мәжбүр болды. Қойымызда көбейді, шөпте жасы шықты. Я, Аллаға шүкір, ерсініш болса болғаны. Әке, биыл көп қымыз аламыз ба? Я, балам, бәрі сендердің қамдарың үшін. Барлық мал мемлекет меншігіне тиді. Қарсы шыққандар жазасын алады деп жариялады. Биліктің қатал саясатына шаруалар әу баста қарсы болған. Кеше көрші ауылдан адамдар көмек сұрап келді. Олар да аш. Бір ғана ауыз бидайымыз қалды.
Апа, қарным ашып барады. Сорпа берші. Жаным ау, сәл шыдашы. Ішім жабысып ауырып барады. Ішіп ал. Апа, мынау сорпа емес су ғой. Сорпа ғой, сорпа. Шыдашы енді, қазір әкем келеді. Нан алып келеді. Былтырғы қыстан бастап қысқаны аштық. Содан бері күнде жараса. Тамыр қазып жеген, саршұнақ тышқан жеген ел. Былтыр күзде мал қырылып, қыста ел соның өлексесін қазып алып жеген. Содан ауру тұрады тағы қырылған. Аштық азабына шыдай алмай, киіз үйлерін қымтап, пештеріне от жағып, өз-өзі улап өлтіріп жатқандар да бар екен. Сіз бұқара қаламайды дейсіз. Нені қаламайды? Сіздің басшылығыңызда, Геннадий Васильевич, бірінші хатшы болғаныңызды қаламайды. Неліктен? Мені ОКП орталық комитетінің саяси бюросы тағайындаған. Өйткені сіз қазақстандық емессіз. Бұл ұлтшылдық, жершілдік. Жоқ. Олардың бар қалауы республикамыздың қазақтан шыққан адам басқасы дейді. Ұлтшылдықтың не қатысы бар? Жоқ, бұл мұқият ойластырылған ұлтшылдық. Біз бұл істің түбіне жетеміз, кінәлерді жазалаймыз. Ал қазір жолдас Назарбаев және жолдас Мұқашев, сіздерді төмендегі шуылдақтардың үнін басқандарыңызды қалаймын. Бұл менің өтінішім. Қазақты қазақ басқарсын. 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 Неге сонша жұмысқа берілсін? Қазақстан қазаққа берілсін. Неге сонша жұмыс? Қазақстанның басында қазақ тұру керек. Орыстар жек көресің ба? Мейлі екен, бәрінің басында қазақ тұру керек. Сенімен сөйлесу қиын. Сен мені естімейсің, сізді ғана тыңдап тұрсың. Жоқ, мына сіз мені естімейсің. Грузияда грузин, Түркменстанда түркмен, Өзбекстанда рашид. Ал бізде неге болмайды? Ол біздің жерімізде бұрын соңды өмір сүріп көрмеген. Сонда бәрінен соңы қазақ па? Әрине жоқ. Биліктің басына қазақ келеді, уәде беремін. Қашан? Жолда. Қазақстан қазаққа берілсін. Қазақстан қазаққа берілсін. Қазақстан қазаққа берілсін. Мен республика жоғары кеңесінің төрағасы Мұқаш. Сендерді бұл жерде тұра бермей үйге тарамға шақырамын. Тез тараңдар. Қазақстан қазаққа берілсін. Әскеріңіздер, қазақтарды бұрышын шығару керек. Алаңды босатыңдар. Уходите. Кетіңдер. Давай. Бүгінгі көтерілісшілердің ішінде ініңіз Қайрат Рысқұлбеков бар. Атылған азамат үйде ме? Оны көрмегелі көп болды. Егер ол келетін болса, бізге хабарласыңыз. Егер мен оны көрмесем, қалай хабарлаймын? Если он все-таки появится, я надеюсь, то вы, как честный гражданин, сообщите об этом. Я вам повторяю, если я его не вижу, как могу сообщить? Ассалаумағалейкум. Ертең не болған? Сені жаңа милиция іздеп кетті. Білем. Біле тұра дей келіп тұрмысың? Енді қайда бар дейсіз? Дұрыс қой енді. Біз алаңға шыққанда сіздерге сендік қой. Қайта құру, демократия жариялық дедіңіздер. Ал біз ана жақта қан жоса болды. Кто там? Я қазір. Көрмеген қорлығымыз жоқ. Ендіге кемсектерге талаттыңдар. Арпылдамадан қалды. Ну кто там еще? Комендант қой келген. Жата бер. Не беспокойся. Жаңа милиция келіп жеңешең мазасызданып жатыр. Не рұқсат тимей-ақ қояйық. Я жаңа неге келіп тоқтап едік? Сіздің абыройыңызда. Ты напросто нервируешь. Мен әлі өз ойымнан айыққан жоқ. Қазаққа егемендік керек, бірақ мен көп ойландым. Жалпы сендерге алаңға шындырып бекер айтқан екен. Түсінгенім сонда қалай. Саяси азаттыққа жету үшін біздер мәдениеттілікті үйренуіміз қажет.
Сонда біз сіздің үмітіңізді ақтамаған боламыз ғой. Понимай, как хочешь. Ну посмотри, мен бұл митингті үлкен той болады деп ойладым. А вышло мерзость, қантөгіс, улап, шулап, дикость. Саған жалпы сенің бір адрес берейін. Барасың ба? Қажет емес. Үйге кірем десең кір. Жоқ, әуреленбей-ақ қойыңыз. Жарайды онда, өзің біл. Атқа сүйер қорғаның болмаған соң. Қайтесің? Именем Казахской Советской Социалистической Республики Судебная коллегия по уголовным делам Верховного суда Казахской ССР в составе председательствующего члена Верховного суда СССР Бараника, народных заседателей Верховного суда Казахской ССР Аганова и Екипиловой. Пресс-секретарь Жацбек рассмотрела с 20 мая по 10 июня 1987 года в открытом судебном заседании в зале судебных заседаний Верховного суда Казахской ССР уголовное дело по обвинению Рускулбека Кайрата Нугайбаевича, 1966 года рождения, уроженца Ленинградского района Шымкентской области, казаха, гражданина СССР, беспартийного, холостого, ранее судимого, студента первого курса юридического факультета КАСКУ имени Кирова. Под стражей содержится с 24 декабря 1986 года. Суть дела. Рускулбеков, воспользовавшись ситуацией 18 декабря 1986 года, вооружившись палкой и брусом от скамейки, с целью умышленного убийства народного тружника и работника милиции, подбежал к ним и стал наносить удары по голове, каждый из которых является смертельным. Кроме того, он обвиняется в организации участия в массовых беспорядках и разжигании межнациональной розни. Виновным себя не признал. Однако его виновность в совершении преступлений, указанных выше, подтверждается доводами, проверенными в судебном заседании. Доводы обвиняемого, отвергающие предъявленные эпизоды судом, не были признаны. Руководствуясь статьями 287, 299 и 101 Уголовного процессуального кодекса Казахской ССР, судебная коллегия Верховного суда приговорила признать виновным и подвергнуть мерам уголовного наказания Рускулбека Кайрата Нугайбаевича по статье 60 к 3 годам лишения свободы, по статье 65 к 15 годам лишения свободы, по статье 88 часть 1 Уголовного кодекса Казахской ССР назначить исключительную меру наказания – смертную казнь через расстрел. Приговор является окончательным и обжалованию не подлежит. Итак, подсудимый Рускулбеков, есть слова напоследок? Алланға мен Қонаевты да басқаны қорғау үшін емес, қазақ қыздарын шашынан сүйреп ұрып жатыр деген соң ғана бардым. Және бір милиционер қарындасымыздың шашынан сүйреп бара жатқанда милиционерді ұрып, қазақ қызын арашалап қалдым. Мен ол үшін өкінбеймін, және милиционерден кешірім де сұрамаймын. Осы жағдай қайталанса, тағы да осылай жасар едім. Вот баран! Уведите этого подонка! Күнәдан таза басым бар, 21-де жасым бар. Осы торғайдай жаным бар, алам десең алыңдар. Қазақ деген атым бар, қайрат деген затым бар. Еркек тоқты құрбандық, атам десең атыңдар. Выстрел был отменен. Ол қаршадайынан қарасындағы жауқазын қақпай, көктемде үйде байыздатпай, ауылда көп қолай ұзап кетеді. Ғұмыры да бәйшешектей қысқа боларын қайдан білейін? Сәбирам менің, сәбиім менің. Мен сенің балғын күніңдегі пәк күлкіңді сағындым, қызым менің. Қызғалдағым менің, неге тым ерте солдың? Қарлығашым менің, қалықтап ұшпай қанаты неге? Неге? Айтыңдаршы ағайындар-ау, менің қаршадай Сәбирамның қасықтай қанына әркім зәру еді. Жұлынымды үзіп, жүрегімді жаралайтындай
мен мына үйімде ұзамын бұл қалса Армансызбын, ажалсызбын, азатпын. Мендегі мұң ғажап әрі азап мұң. Ұлтым үшін ұлтарақпын аз десең, сүйегіммен, сүтіммен де қазақпын. Талай тоналдым да тапталдым. Өзімді өзім жоғалтуға шақ қалдым. Көк көйлекті көктемеде туылып, желтоқсанда еріп кеткен ақ қармын. Күңіренсе, үн шығады көрденде. Шертілмеген шерім қанша шерменде. Өз тіліңде өмір сүріп, сонан соң не жетеді өз тіліңде өлгенге. Мен де армансыз, мен де ажалсыз азатпын. Мендегі мұң сіздің мұңдай азат мұң. Ғажап мұң деп айту сізге лайықты. Бір білерім қайсар қызбын, қазақпын. Я, солай намыс отын маздаттым. Маған қымбат азат елім азат күн. Тек бір арман 16-ымда қиылдым. Анасына айнала алмай қазақпын. апа әке дай сүйінші Сүйіншіміз келеді. Не болды, айтсаңшы? еліміз тәуелсіздік алды тәуелсіздік